Қыстың қамын жаз ойла. Қазір Мағжан Жұманбаев ауданда шөп шабу науқаны қызу жүріп жатыр. Ол үшін алқапқа 351-лік техника мен 110 бригада тартылыпты. Жалпы биыл аталған ауданда мал азығының 63 мың тоннасы дайындалмақ. Бүгінде жұмыстың 65% тындырылыпты. Тілшіміз Әйгерім Мержан жалғастырсын. Мағжан Жұманбаев ауданы Сұлушоқ ауылында 40-тан аса үй түтін түтетіп отыр. Елді мекен халқының негізгі бөлігі ауылдағы жалғыз шаруашылық Жәнібек ЕК фермерлік қожалығында жұмыс жасайды. Қазіргі уақытта мұндағылар қысқа мал азығын дайындап жатыр. Пішен шабу науқанына қожалықтағылар маусымның 23-де кіріскен, бірақ жаздың бірінші айында қапталап жауған жаңбыр шаруаларға кедергі келтірген. Бірақ қазір ауа райының қолайлығы жұмыстың қызу жүруіне септесуде. Биыл Жәнібек ЕК фермерлік шаруашылығы мал азығын 150 гектардан астам жерге егіпті. Бүгінгі таңда біз мал азығының 60% дайындап қойдық. 60 гектарға астық қоспасын, 116 гектарға сұлы, 365 гектар арпа егілді. Қазір алқапта МТЗ 952 мен Шумахер трактор жұмыс жасап жатыр. Олар күніне 25-30 гектар шөп шабады. Ал мына алқапта трактормен шөпті буып жатыр. Бұның бір орамының салмағы 300 келіге жуық. Қожалық иесі Қайрат Жәнібековтің айтуынша, шабылған төрт түлік азығын қарамағындағы жұмысшыларға тегін береді. Ал ауылдастары оның тоннасын 10-12 мың теңгеге сатып ала алады. Бұрыс агро құрылымдағылар шөп шабу науқанын шамамен екі апта ішінде аяқтамақ ниетте. Кейін олар өзге де мал азығын жинауға білек сыбана кіріседі. Бұл әрине мал күтумен егін егуді қолға алған шаруашылық үшін қажет ақ. Мәселен, мына 110 бас герефорд тұқымды ірі қараны қожалықтағылар осыдан 2 жыл бұрын сатып алған. Сонымен қатар мұнда Еділбай тұқымды 354 бас қой да бар. Бұл төрт түлікті қыстан аман есен шығару үшін биыл 700 тонна шөп қажет екен. Ағымдағы жылы Мағжан Жұманбаев ауданында алдағы қысқа 63 мың тонна шөп дайындалмақ. На сегодняшний день біздің ауданда 41 мың тонна шөп дайын. Бұл мақсатта ауданда қазір азық жинаушы 110 бригада қызу жұмыс істеуде. Сонымен қатар 351-лік техника жұмылдырылған. Биыл орташа берекелік 12-13 центнерді құрап отыр. Қазіргі таңда Мағжан Жұманбаев ауданында 60 жауапкершілігі шектеулі серіктестікпен 281 ірілі ұсақты шаруа қожалығы жұмыс істеуде. Әйгерім Мержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.